16 жасқа дейінгі көрермендерге атаналармен аналармен бірге көруге Ол әкенің қызығы үйдің бұзығы әкесінің тәлімін алған бала ер болып келеді Әкесі, әкесімен сырласатын бала оның өмірлік ұстанымы азаматтық көзқарасы қалыптасады адам жанының шипагерлері психологтар солай дейді десек те бүгінде бір өкініштісі бүлдіршіндер әкесімен сөйлескеннен гөрі әлеуметтік желімен көп сырласады ішкі ойларын интернетке ақтарып бөтен біреудің жағымсыз қылықтарын жұқтырады бүгін сол мәселенің тереңіне үңіліп талқылайтын боламыз бүгінгі маңызды мәселеде әке мен бала неге сырласпайды деген тақырып төңірегінде әңгіме өрбітеміз ендеше әңгімемізді бастамас бұрын бүгінгі студиямыздың қонақтарымен таныстырып кетейін алматы қаласы мырзахмет мешітінің бас имамы пади қахар жұмагелдіұлы ағамыз қазақстан республикасының еңбек сіңірген қайраткері актер жалғас толғанбай және алматы қаласы алматы қаласы жастар саясатын дамыту мемлекеттік қоры жастар ресурстар орталығының жетекшісі али сұлтанбекұлы ассалаумағалейкум эфирімізге қош келдіңіздер жалпы тақырып түсінікті иә әке мен бала неге сырласпайды бәлкім сырласатын да шығар бірақ мынау заман өзгеруімен бүгінгі қоғамды интернет әлемі басуымен кішкене сырласу шетке ысырылып бара жатыр Ал енді бірінші сауалға көрейік. Жалпы сіздер мен әкелеріңіз қалай sıralасу шеде? Падихахараға. Өзіңізден бастасақ. Алхамдулилляхи раббил алямин. Уссалату уссаламу аля расулина Мухаммед уа аля алихи уа асхабихи джамаиин. Амма бад саллям алейкум рахматуллахи уа баракатух. Алла тағала бүгінгі зиянымызды бізге қабыл Енді біздің әкелеріміз ертеректе ол кісілер қайтты ол кісілердің тәрбиелеріменен қазіргі беріп жатқан біздің тәрбиеміздің ә, ара жігі жермен көктей еді олар ол кісілер қазіргідей қазіргідей интернет жоқ ол кезде телефон жоқ әкені көрген кезде ол кісілерді көрген кезде анамыз әкеңе айтам десе сондай қорқып ол кісілерден қорқатын едік та қатты тәрбиеледі және әкеміз ә, дін ұстанғандықтан ә, діни жолымен біздерді тәрбиеледі Құран мен дінменен шариғатпенен ә, балағат жасынан бастап біздерді осы дінге тәрбиеледі соның арқасында иншалла азі алланың қалауымен осы алланың жолына түсіп ыыы ә, ата ананың қадірін ә, құранда шариғатта қалай біздерге көрсеткен жолы бойынша иншалла жүріп келе жатырмыз ол кездегі тәрбие енді өздеріңізге белгілі ата ананың ә, әке деген ә, тұлға еді ғой үлкен үлкен тұлға әке дегенде адамдар қорқып тұратын міне сондай тәрбие беріп өскен ыыы ә, әкеміз бізді яғни дінменен тәрбиеледі аллаға шүкір қазір жаман емес ә, дін ұстап сол кісілердің жолын таяғын ұстап ә, алланың жолымен жүріп келе жатырмыз иә әке көрсеткен жолмен келе жатырсыз Жалғасаға, сізді сіз әкеңізбен қалай сыраласасыз Мен де әкем өмірден өтіп бірақ әкем бізді осы дұрыс жолда жүрсе деп тәрбиеледі ә, жалпы бұлай істесең ұят болады ә, бұлай істесең обал болады бұлай істесең жаман болады деп жалпы әкеміз бізді өнерге баулады өнерге өнерлі адам қашанда дұрыс жолда жүреді деп мысалы әкемді мен енді өнерде де жалпы өмірде де ұстазым деп санаймын ә, әкеге қарап ол өседі дейді шешеге қарап қыз өседі әке көрген оқ жанар шеше көрген томыз жер дейді сол әкеме қарап біз еліктедік менің әкем мен үшін жаңа айтқандай тұлға болды сол қарап мен бейімделдім сол айтқан ақылымен сол кісінің ә, жаңағы тәрбиесімен өстім жаман ә, болдым деп айтпаймын елдің ала жібін адамның ала жібін аттама деп ә, кімді көрсең де бойынан жақсылық ізде қандай адаммен кездессең жаңадан таныссаң бойынан жақсылық іздесең адамның бәрі жақсы бойынан жақсылық табасын деп солай тәрбиеледі и ә, сонымен келе жатырмын одан мен бір кемшілік көрген жоқпын дұрыс жолда келе жатырмын деп ойлаймын ол кезде біздің әкелеріміз соғыс жылдары дүниеге келген кісілер ә, жоқшылықты көрген ол ә, кісілер тіпті қазіргі былай жазуының өзін қарасаңыз нық әріптерінің өзін тура түсіреді мысалы сол кезде әкемнің ағасы жолдыбай деген кісі жолтай дейді ауылда сол кісі мал баққан кісі шаруашылықмен араласқан кісілер олар бір бір үйдің жалғыз балалары болды да оқуға Hmm, кетуге болмады аналарын бағып сол өсіру үшін артындағы қарындастарын тәрбиелеп әкенің орнында әке болып солай өсті сол жазған жаңағы орысша айтқанда почергі дейміз ғой әріптенің өзі айдан анық мінекей таңба ә, тайға таңба басқандай болып түседі соның бәрі айналып келгенде сол бізге деген тәрбиесі сол ол кісілердің неге айтып отырмын бұны жазылған жазуына дейін ол кісілердің жүрген жүрісіне дейін елмен сәлемдесуіне дейін қарым қатынасы бізге айтатын көшеде үлкен кісі көрсең де кіші көрсең де бірінші рет бірінші болып амандас дейді бұл жаңағы сәлем беру өздеріңіз білесіздер сауап алу дұрыс па бі? кім бірінші сәлем береді сол сауап алады сонда кейде есіме түседі жаңағы көшеде кетіп бара жатқанда ақсақалдардың артынан жүгіріп жаңағы ассалаумағалейкум аса сөйтсек ана үлкен кісілер кейбір кісілердің құлағы ауырлау байқамайды деген сол бұрылғанша жүгіре беретінбіз қасында ассалаумағалейкум ассалауғалкм соның бәрі тәрбие иә сондықан көп сырластық әкемізбен сырласқанда қалай біз енді мына он жасқа толғаннан кейін кішкене ер жете бастағаннан кейін аттың жалын тартып міне бастағаннан кейін сырымызды айта бастады оған дейін біз ол кісіге шешеміз арқылы анамыз арқылы шығатынбыз бір жаққа кететін болсақ бірдеңе алатын болсақ сол кісі арқылы анамыз арқылы біз әкемізге шығамыз жасыратын жоқ жаңағы бір құрбылармен достармен жаңағы кездесетін болсақ та жалпы бұл әскерге кеткенше сондай жағдай болды әскерге барып азаматтық борышымызды өтеп келгеннен кейін де әкемізден қаймығып жүрдік кейін өзі мынау отбасылы болғаннан кейін де бәрі сол әке арқылы өтеді сондықтан жақсы сырласын, жақсы тәрбие берді әкем мен соны енді болашақ бауырларыма балаларыма соны жалғастырушы ретінде ә, тәрбиені беріп келе жатырмын деп ойлаймын иә бәрекелді али бауырым өзің не дейсің жалпы әкелердің адам өмірінде әсіресе ер азаматтың өмірінде алатын орны ол ерек <тас> жаңа ағаларымыз айтып отыр ә, мен де әкемнен ыыы ә, жастайымнан қалдым сегізінші сыныпта жүргенде әкем өмірден өтті бірақ сегізінші сыныпта оқып жүргенде ес білетін азамат едім ә, ә, әкемнің өмірден қайтқаны менің есімді бірден жетіртті яғни оған дейін әкемнің берген тәрбиесі менің әрі қарай азамат болып қалыптасуыма ә, қоғамда адамдардың арасында жаңағы өзімдік пікірімді білдіруіме азаматтық позициямды білдіруіме әкемнің берген тәрбиесі маған іргетас болып қаландымиә яғни әкенің тәрбиесі дегеніміз не мен ең бірінші әкенің тәрбиесі дегенді былай түсінемін ә, жаңағы бәріміз ауылда өстік ұят болады деген ә, принциптермен өстік ү, ү. сонда ә, анамның айтатын сөздері есімде ә, әкем өмірі бетімнен қағып көрмеген бірақ анам ескертіп отыратын балам әкеңнен ұят болады әкең ренжиді әкең жаңағы теріс қарап қалмасын балам әкеңе былай істе әкеңді сүйт әкеңне дұрыс қарады, осылай осылай деп жаңағы анамыз жол көрсетіп отыратын соның арқасында әке деген сөздің қадірі биік болды сол сөздің қадірін биік түсінгендіктен жаңағы әкенің алатын орны ерек деп осы бір жерде абай жолының бірінші томында әдемі келтіріледі ғой он үш жасар абай ә, оқудан келіп үйінежаңа аттан түсе салып анасына қарай жүгіреді ғой со сол кезде анасы не дейді әке бірінші әкеңе барып амандас дейді әкеңе барып амандас дейді мінекей мына али бауырым айтып отырғаны сол бір тәрбиенің жалғасы іспетті ғой иә енді мынау ә, бүгінгі таңда жалпы осы үй тәрбиесінде әкенің орны кішкене төмендеп қалған секілді көрінеді неге өйткені балабақшаға барсаң көбінесе әйелдер тәрбиелейді мектепке барасың мектепте де солай мектепте де тура солай енді осының әсерінен жалпы әке мен баланың арасында бір үлкен шыңырау пайда болған сияқты көрінеді солай ойламайсыз ба пади хахар иә әрине ә, балаға тәрбие беру ол ата ананың міндеті ғой бірақ енді қазіргі кезде ол алшақтап бара жатқан сияқты енді бәрі емес енді ә, Деседі, десе кезде балаға тәрбие беруден гөрі арман ұстазым айтқан сияқты ә, баланы бағып жатырмыз мал баққан сияқты баланы бағып жатыр малды қалай бағады ә, Жем береді шөбін береді ыыы ә, жылылау қора дайындайды ы ә, сөйтіп таңертең түсте кешке тамағын береді міне сол баланы ыыы ә, бағу емес тәрбиелеу керек тәрбиелеу керек онымен сырласу керек ыыы ә, мектепте оқса, бүгін сабағың қандай бүгін кіммен араласып жүр қоғаммен бе туысымен кіммен араласып достарымен араласып жүр баламен сырласу керек мен енді ә, қызым бар екі қызым бар енді қыз тәрбиелеп отырмын енді қыз да ыыы ә, ұл да бірдей ғой енді бірдей сондықтан қыз баланы тәрбиелеу кішкене ұлға қарағанда Ә, күрделілеу болатын сияқты күрделілеу болатын сияқты десе де енді алла тағала бізде құран кәрімде ә, біздерге оның жолын көрсеткен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистерін сүндеттерін өнегі өсеттерін қарайтын болсақ барлығы да ол жерде біздерге көрсетіп айтып қойған тәрбие қалай беру керек екенін сол шамамыз келгенше иншалла тәрбие беріп жатырмыз бірақ ә, дегенменен әкенің балаға деген сырласуы сөйлесуі ә, қазір енді алшақтап бара жатқан сияқты өйткені ә, бала интернет береміз телефон алып береміз қымбат нәрсе оны қарап жатады оны не көріп жатқанын біз бақылай алмаймыз көре алмаймыз айта көр алмайсың көре алмайсың сондықтан да бала сырласып тұру керек негізі әке бала мен арасын жаңағы ә, қарым қатынынын жақсартып сырласып ақылын айтып ә, діни жолмен тәрбиелеп жөн көрсетіп отыруымыз керек деген жалпы бүгінде әкемен мен бала сырласпайды деген ә, жалпы ұғым қисынды иә енді жалғас аға қосарыңыз бар ма кейде енді де... қазір енді жұмыс басты болып кетті ғой сол жаңағ айтқандай баланы бағумен айналысып кетті күнделікті жаңағы Қаға... қажетін тауып беру қатарынан қалдырмау жаңағы қасындағы бала қымбат телефон алса соған жеткілікті әйтеуір алып бер балалар сондай бір жарыс болып кетті ма түсініксіз нәрсе болып кетті бұл енді көбінесе жаңағы бала біздің болашағымыз ол түсінікті нәрсе сондықтан ойлаймын сіз айтқандай жаңағы көп сырласу керек балалармен қазір көбінесе байқап отырсаңыздар жалғыз аналар көп балаларын оның ішінде мен бәріне топырақ шашпаймын оның ішінде шын мәнінде баласымен әке ретінде сырласатын аналар бар балаларын қазіргі темірдей жаңағы болаттай мықты жаңағы қайсар жігерлі болып өсуге тәрбиелеп жатқан аналар бар білеміз бір танысымыз бар мен баламды осы бастан әкесі жоқ екенін көрсетпей әке тәрбиесімен тәрбиелеп жатырмын баламды деп болашақта мен баламды бауыржан момышұлы атындағы жаңағы әскери неге түсіремін бала содан жаңағы тәрбие ер азамат ер азаматқа тән болып өсу керек ал кейбір отбасында білесіздер керісінше жаңасыз айтқандай балаларға қарамаймыз керек нәрсесін әбереміз, еркелетеміз еркелеткен де дұрыс шығар бірақ жаңағыдай бала деген мынау бар мен жоқты біліп өсу керек алыс берісті біліп өсу керек барыс келісті біліп өсу керек соның бәріне біз ә, кейде сол жағынан ақсап жатамыз енді мен ойлаймын ә, баланы жалпы баланы тәрбиелеу үшін оның жаңағы болашақ жарыңнан бастап бізде дейді ғой баланы тәрбиелі бала өсіру үшін оның анасы тәрбиелі текті жерден шығу керек содан алсақ қателеспейміз жалғас ә,

осы қазақи дәстүрді білгісі келеді бірақ әкесі ол жөнде сырласпайды сол үшін Үғы. демек ә, бұл кісіні ә, менің ұғынымша баласы спортқа өте қызығады бірақ әкесі онымен сырласпайды енді ә, осындай жағдайда ә, балаға қандай тәлім беру керек баланы қайда сілтеу керек деген сияқты сұрақ шығар бәлкім енді али бауырым осы жастыр саясатын өзің айналысып жүрген жетекші мамандардың бірісің енді осыған тоқталып кетсең жалпы мынау жастар саясатын дамыту мемлекеттік қорынан келіп отырғаннан кейін хабарласушы көрерменнің сұрағына былай жауап берсек жалпы әр қалада бізде жастар ресурстық орталығы деген орталық бар ол жерде тегін кеңестер ақсыз ақысыз үйірмелер қарастырылған сондай жерлерде қазақи тәрбиені беретін көптеген жағдайлар жасалған жалпы енді алматы қаласы бойынша айта кететін болсақ бізде алматы қаласында ә, жастар саясатын дамыту мемлекеттік қорына қарасты қырықтан астам аула клубтары бар ол жерде тегін түрде ақысыз жұмыс жасайтын жүз жиырма екі тегін үйірмелер жұмыс жасайды оның ішінде әскери патриоттық ә, спорттық жаңағы шығармашылық ыыы ә, актерлық шеберлік вокал би деген сияқтыдан бастап жаңағы көптеген дүниелер қарастырылған ә, жастар ресурстық орталығы деп жаңағы әлеуметтік желілерге жаңағы іздесеңіздер міндетті түрде табасыздар бұл ксідің қызылордадан хабарласып тұр екен да жастар ресурстық орталығы жалпы бізде республиканың барлық қаласында барлық аудандарында бар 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 хабарласса болады сіздерге иә хабарласса болады бәрекелді тақырыбымызға қайта оралайық енді кейбір кезде мынандай бір түсінік бар да әке мен бала сырласпай сырласады деген бұны қалай түсінеміз дейсіздер ғой жалпы ерте кезде әкеміз білеміз ғой бәрімізді көзбен жұмсайтын қасқабағымен қас қабағымен бүйтіп көзін бір ғана ше ә, түйіп жібереді бәрін түсіне қоясың сондай ақ мынау анау ауылды жерлерде сонау мынау отын шабуға барған кезде мына шалғымен шөп ұрауға баратын кезде әкеміз бізді бірге ала жүрді сол кездерде не қалатын? ешқандай артық сөзсіз бізді көзбен жұмсайтын ол кісі қайда көзін сілтейді сол затты ала қойып өзімізге қажет жұмыс істейтініміз енді осы жерде жалпы ә, осы мынау әке бала сырласпайды деп жатырмыз ғой осының мына себеп салдарына тоқталсақ бади қараға енді жаңағы айтып жатырмыз ғой көбінесе мынау интернетке телініп қарады ғой ә, енді интернет біздің енді ата бабаларымыз үш нәрсемен баланы тәрбиелеген ғой ят болады обол болады ысырап болады деп осы үш нәрсемен ғана тәрбиеленген ол кезде жоқ қой білесіздер ата аналарымыз біздерді ә, солай тәрбие Ят болады дегеннің ішінде барлығы да кіреді да алладан ұялу адамнан ұялу қоғамнан ұялу достарынан ұялу деген сияқты ә, соның ішіне барлық келеді имандылық та барлық та соның ішіне дінде кіреді мына жерде ә -ә. паихаа бір ескертетін нәрсе ә -ә. ә, негізі негіз, негізгі себеп салдары ол уақыттың тапшылығы уақыттың тапшылығы әке мен бала неге сырласпайды үйге келеді әке өзінің телефонын алып бір бұрышқа кетеді бала өзінің телефонын алып өзінің бөлмесіне барып кетеді уақыт жетпейді дейді осы сіз мына уақыттың тапшылығына осының қалай алдын алуға болады соған кішкене тоқталыңызшы аға уақытты неге жеткізе алмаймыз біз бізде енді уақыт бар ғой уақыт жетеді уақыт бар балаға көңіл бөлу керек тәрбие мәселесінде ол өте маңызды нәрсе ә, ертең ол бала деген ә, талшық сияқты ғой қалай бұрсақ солай өседі ә, майысады ә, сондықтан да әкенің балаға көп көңіл бөріп, тәрбие беріз уақытымыз табу керек ол уақытты жетпейді десек ә, уақыт деген сылтау ғой әйтеуір сылтау уақыт жетпейді ол ә, жұмыс бар басқа бар ә, бизнесі бар базары бар кәсіп бар сөйтіп жүре береміз да баланы ұмыт қаламыз бір уақыт балаға да бір сағат уақыт бөліп көңіл бөліп онымен сырласу керек иә yeah. сұбаттасу керек жалпы жеке өміріне араласу керек керек мектебіңде не болып жатыр yeah. достар қандай достармен сырласып араласып жүрсің yeah. деген сияқты yeah. балаға yeah. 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 қандай ә, жаңағы қарасаң бала соны ә, қабылдайды бала деген ол ақ қағаз сияқты ғой ақ қағазға қалай жазылса сол жазу қалады ыыы ә, оның көкірегінде жүрегінде қалады сондықтан да ә, оларға тәрбие біз беру міндетіміз сұхбаттасып отыруымыз керек бір уақытты бөліп отыруымыз керек yeah. уақыт болады ол сылтау уақыт жоқ деген тым болмаса мысалы аптасына бір рет иә балаңды шақырып алып жаныңа күнделігін сұрап ол баланың бағасына қарамау керек yeah. жалпы сондай бір рәсім болған дұрыс сияқты иә баланың күнделігін алып yeah. жаймен ашып қарап бағасын емес баланың не үйренді мектептен уақыт тапшы деген ол да шында шындыққа жанаспайды шынында да балаға тәрбие беретін болсаң оны табасың мысалы тойға бір жаққа киінуге басқадай қыдыруға да уақыт табылып жатады ғой бірақ соған балаға бөліну керек уақыт бөліну керек әрине қазір бес күн оқыса екі күн бала бос мысалы сол бос күндер немен айналысады қазір көбінесе қаланың балаларын енді ауылдағы балалар атқа мінеді мал жайғайды ә, басқадай уақыттары енді тәрбиемен ұштасып жатады бізде қайда қалады. Біз, жұмыс бастымен ер азамат кетсе анасы жұмыспен кетсе баланың бос уақыт бәрін шегелеп қою керек балада бос уақыт болмау керек қазіргі осы бала мынау үлкен есейгенше балиғат жасына жетіп өзін өзі тани бастағанша балаға деген бәрін тау керек мысалы жаңағы шет тілін оқи ма болмаса жаңағыдай спортпен айналыса ма сондай нәрсе мысалы жұмыс тапсыру керек балаға мысалы қазір қыс мезгілі yeah. есіктің алдын күрету керек тапсырма беріп кету керек сонда жаңағы бала дұрыс тәрбиеленеді деп ойлаймын м hmm. hmm. енді ө, тапсырма берген сайын бала да жұмысқа да еңбекке де үйрене бастайды yeah. жетіледі ойлау қабілеті өседі жаңағы ағамыздың сөзіне қосыла кетейін уақыты жоқ болып жүрген адам көп нәрсеге үлгереді жаңағы қазір мынау бала тәрбиесінде уақыт жоқ деп жатырмыз уақыт табылады мысалы жұмыстан келгеннен кейін жұмысқа кетерде а, енді жаста болсақ та жаңағы жақында ғана әке атандым әлі балам жаңағы бір жасқа келген жоқ бірақ жаңағы есін білмейді деп жатамыз басқа деп жатамыз бірақ қа, мен жаңағы өз басымнан айтатын болсам жұмыстан келген уақытымда міндетті түрде балама нәрсені түсінбесе де жаңағы әлі сөйлей алмаса да батырлар жырын одан кейін санамақ деген дүниелер мақал мәтел жаңылпаш деген дүниелер ертегі деген дүниелерді өзім оқып беруге тырысамын мен жоқ уақытта жаңағы міндетті түрде апасы оқып беруге тырысады яғни бұл дегеніміз жаңағы баланың енді қалыптасып келе жатқан санасына өзінің ұлтына еліне жеріне деген патриоттық сезімді ұялату жаңағы осындай дүниелерден бастап баланыңе бастап құлағына сіңіріп жаңа барлығын дұрыс жеткізетін болса бала есейген кезде мынау жаңа интернет басқа әлеуметтік желі деп жатырмыз материалдық қажеттілікпен рухани қажеттіліктің ажырататын болады және соны әке керек қой негізон міндеттрдеәкенің дауысы балаға кішкентайынан құлаынасің керкаы тұрған көрерменіз бар екен тыңдапалықи ын жалғастырамыз менің есімім айзада атырау қаласынан хабарласып тұрмын сізге қояр сұрағым мен әкем жиі бана сырласпайды да менімен мүмкін қыз бала болатын ба білмеймін енді жалпы мен бөтен біреудің мысалы мен анасымен анасымен әкесімен сырласқанды олар жақсы кеңестер айтады солардың кеңесімен мен, мен кейде жүрем. сол дұрс па бұрыс па әлде міндетті түрде тек өзінің ата анасымен сырласу керек па әкесімен сырласу керек пе сол сұраққа бәрекелді сұрағыңыз түсінікті падиха хан енді біз енді үлкендердің тәрбиесін алып өскенбіз ғой енді ә, ол енді әкесі өсет айтпаса айтатын нәрсесі жоқ болса балаға деген ә, онда үлкендерді тыңда ағайын туысқандар бар дуал ауыз біздің аталарымыз болған ғой қазір де бар иншалла ақыл айтып кеңес беретін дұрыс жол сілтейтін бағыт беретін ә, кісілерді тыңдаса абзалар абзал әрине ә, олардан кез келген адам мысалы ә, мешітке келсе мысалы келген адамдарға біз ақылымызды жолымызды ә, шариғат жолын көрсетіп айтамыз ғой мысалы сырласатын адамдар болса онымен кеңесіп сырласа, ол жаңағы нұр үстіне нұр болады бәрекелді Ақын. негізі білмегеніңді білгендерден сұра дейді ғой yeah, құранда және мына жерде бір негізі айта кететін нәрсе бұл әкемен сырласпаймын деп жатыр ғой негізі әкесі қандай адам соны да бір түсініп пайымдап алған дұрыс сияқты иә кейбір адамдар мысалы тұйық болады олардың да? табиғатында бар мінезі сондай иә yeah, өзімен өзі өз тірлігін жасайды келеді тұйық қана отырады сондай адамдар болады <тол»> <nickname> сондықтан сондай кезде білмеймін бала өзі барып бірінші ііі қадам жасап әкесін әңгімеге тартып сөйтіп жібеткен дұрыс па қалай ойлайсыз жалпы жалғаса енді олай да болады ыыы болмаса бұл қыздың жаңағы анасы болса анасы арқылы айтуға болады Ә, жаңағы сіз айтқандай жалпы тәрбиеде үш нәрсе ғой ата ананың тәрбиесі бар ұстаздың тәрбиесі бар соның кәдімгі аузы дуалы елге сыйлы үлкен азаматтар бар аналарымыз бар жақсы ә, сол кісілермен де тәрбие алуға болады мысалға енді бұл қызға айтатын анасы мен анасы арқылы шығып көрсін әкесі әкесіне, әкесіне. мінезі тұйықтау болса әкесі де қыз баласына жеткізуге ол кісі ұялатын шығар мысалы ә, сондықтан мен ойлаймын анасы арқылы көрсе де дұрыс шығар бәрекелді жалпы берген сауалымыз түсінікті деп ойлаймын енді және осы әке мен бала неге сырласпайды деген себеп салдарына тоқталып жатырмыз ғой енді ә, кейбір кезде мынау үйде шешенің шешімі басым болады да мысалы оны қалай түсіндіруге болады әке жұмыста үйіне келет, ә, уақыт жоқ жұбайы ә, келіп балаң осындай деп жатыр десе өздерің шеше беріңдерші мені араластырмай ақ қойыңдаршы деген сияқты бір дәстүр қалыптасқан да ә білмеймін оны жалқаулық дейміз басодан кейін жауапкершілік жоқ иә содан кейін осындай үнемі қайталанады қайталана береді қайталана береді содан соңында не болады анасы шешеді әке мүлдем шеттеп қалады мынау отбасы деген мемлекеттен әке шеттеп қалады ал бала үнемі анасынан келіп кеңес сұрай береді сонда ең соңында әкесі ойлайды да осы балам нееп менімен сөйлеспейді өзінен көрібейді қателікті сонау анау бұрынғы кезде ана ыыы ә, баласы кеңес сұрағандағы кезнен іздемейді сол кезде ойланады да бұл неге бұлай болды деп жалпы енді осы нәрсені жалпы қалай шешуге болады жалғас аға сіздердің мысалы үйлеріңізде осындай бір нәрсе болды ма қазір де мүмкін бар шығар оны қалай шешуге тырысасыз ең бірінші жаңағы осындай балаларым анасына сұрақ қойып жатса әкең шешеді дейді соңғы ә, нүктені жалпы бізде дәстүрімізде де әке қойған ғой соңғы нүктені жауабын ә, соңғы жауабын әке берген мысалы ол біздің қанымызда бар сондықтан әрбір семьяда мен ойлаймын әкенің жолы үлкен егер бұл енді тек қана мен білем, әкесім менге дұрыс дей де болмайды анасы аы ақылдасып оны әр мемлекеттің дейді мысалы әр отбасының өзінің құпиясы болады ғой иә иә кейде анасы шешетін кез болады кейде атасы кейде апасы әжесі дегендей бұл жерде айналып келгенде ақылға тоқтау керек кімнің шешімі дұрыс бірақ көбінесе әкенің ә, жаңағы жауап бергені әкенің соған өзі ә, тәрбиелегені дұрыс деп ойлаймын мысалы балалар сабақ оқыса да ә, маған келеді бірінші үйде әке мынау дұрыс па енді мен енді адамның бәрін біле беру мүмкін емес қой мысалы кейде бізде де қателесетін жер болса анасын айтамыз болмаса басқадай жолын тауып ә, баланы дұрыс жолға қоюға біз тырысамыз yeah. дұрыс жауабын табуға де жаңағыдай немқұрайлылықпен болды ертеңге не қылсашы болмаса интернеттен іздей сал бүйте сал сал деген қазір қарап отырсаңыздар балалар көп кітап ашпайды сол оңай жолын тауып алды интернеттен іздейді дағы кім бар соны мысалы қазір бәрі сол мен ойлаймын мектепке барса ойлай, бәрі бір жауапты апаратын шығар депші сондықтан ойлаймын ол көп ізденіс керек жаңағы баланы тәрбиелеу керек көбінесе менің пікірімде менің ойымда ә, соңғы нүктені әке қою керек жауабын әке беру керек жалпы негізі сол өзіңнің отбасыңа сол ортаға өзіңнің бар екеніңді Мені көрсетіп отырған. Бұлай жасаңдар, бұлай жасаңдар, ананы бұлай жасаңдар деңіз. Де, дәл осы жерде хабарласып отқан көрерменіміз бар екен. Сұрағын тыңдабай. Мен кентау қаласынан боламын. Бәрі келді. Мен сұрағым, кім негізі басқа қалада жұмыс жасайды, бірақ 2 аптада 2 аптада келіп тұрады. Сондай кезде ол өзінің бөлмесіне жаңадай телефонмен отырады. Балашаға бәріміз басқа бөлмеде отырамыз. Сондай мен айтам ғой, енді сен телефонды қойып, 2 аптада бір келгенде кішене балашаға тәрбие берсең, күндертерін сұрап, жағдай, yeah. ә, не істерін, не қойдың деп айтсаң деймін. Қазір дейді де, да, бірақ hiç көңіл бөлмейді. А, ә, Басұрахандыға да әрең шақырып алам. Ә, Сондай тәрбие беру үшін сонда кіуімді тәрбелеуім керек пе, ба? әле балашаған өзім тәрбиелейін ба? Ә, сұрағым енді қалай жеткізсем болады? Әрекелді. сұрақ өте негізі актуалды сұрақ десе бағының... болады падихахар ағам жалпы қала жеткісен болады деп жатыр ғой сіздердің мешіттерде жалпы осы әкемен бала сырласын деген тақырыпта жалпы уағыздар жүргізіле ме иә әрине бізде енді жұма уағызының тақырыбы бекітіледі ғой ә, әр жұма сайын тақырып бекітіледі ә, сонда бала тәрбиесі деген бір ата баланың алдындағы міндеттер Ә, баланың ата ананың алдындағы міндеттері деген бар сол ата ананың ә, міндеті ә, дұрыс тәрбие беру мына кісі ә, хабарласып жатыр ғой ә, бұл кісі ер адамды ә, деп отағасы деп отбасындағы ер адам екенін білдіріп тәрбие бер деп айтып жатыр бұл кісі де иә бұл керемет нәрсе ә, ер адам бар екен, ә, білсін ә, әке бар екенін білсін тәрбие бер деп өзі айтып жатыр бұл кісіні бірақ енді қазіргі кезде енді де, әркім өзі жаңағы телефон баяғы телефон интернет ана бөлме мына бөлмеде әр қарасаң әр кіріп кеткен тамақ ішіп отырсақ та жаңағы интернет бірдеңе сөйлесең жауап бермейді сондай жағдайға кетіп бара жатырмыз да сөйлесуден қалып бара жатырмыз қазір ал енді құран кәрімде алла тағала айтады деп басталады аятта Ә, ер адам әйел адамнан бір саты жоғары дейді оның ғы, жоғары ә, е, үйдің отағасы тұлғасы ер адам болғандықтан әке болғандықтан ата болғандықтан ыыы соңғы сөзін нүктесін қоятын сол ә, тәрбе тәрбие беретін айтатын сол тоқтататын сол ыыы ә, жауап жауапты да ә, беретін ең соңғы сол әке болу керек сондықтан немқұрайлы қарамау керек ертең баламыз тәрбие көрмесе ертең бізге қарсы шығады ата анасына қарсы шығады сөйтіп жаңағы ренжиміз біз ей э, алла не істедім мен ә, не жазып қойдым деп алланыәә кінәлаймыз күнә, күнә, тәрбие беру керек ол әкенің де ата ананың да міндеті көбінесе енді ә, әке ә, жолда жүреді ә, жұмыста жүреді ә, көбінесе тәрбиені ә, анасы береді анасы береді әсіресе қыз балаға ә, әке айта алмайтын нәрсе қыз бала анасына айтады сол анасы арқылы тәрбиелейді падиақараға осы жерде бір қоса кететін нәрсе жаңада айтып жатыр ғой мен күйеуімді қанша шақырам шақырам келмейді деп бірақ енді жаңағы анасы ана балалардың анасы үйдегі бейбітшілікті сақтап қалу үшін ана әкесін балаларына жамандамау керек солай емес пе қайта керісінше үнемі ана күйеуінің дәрежесін көтеріп отыру керек те балаларының көзінше бір күні алла тағала ол кісіні алып келеді анлардың ортасын алып келеді бірақ ол уақытша нәрсе да уақытша нәрсе сол сынаққа шыдап сол бір ә, жаңдай бір ә, уақытша қиындық үшін ана әкесін жамандыққа шығарып жібермеу керек та балалардың көзінде енді тура осы жерде хабарласып тұрған көрерменміз бар екен бар. сұрағыңыз қазақстан облысы орда ауданына хабарласып тұрмын сіздерге менң қоятын сұрағым сіздерге меніңше дұрыс еркек боамаса үлкен маңызы бар ғой бірақ менің ойымша бдің баырлармызды біздің сондай ақын жырау аналарымыз. тәрбилеген аналарыәелар меің сұрағым боамаса қазіргі заманда интернеттің дамыған заманда әкенің рөлі қалай болу керек қалай баланы тәрбиелеу керек мысалға мен баламмен хат алысқанн хат жазысқаныз бір бірімізге мхм сөйтіп баланың ой өрісін оның білімін мектепте қандай білім беріп ватқанын бақылап отырамын қазір мектеп мысалы мен балам таңертең сағат сегізде кетеді екіде келеді мен жұмыста сағат тоғызда кетемін кешкі алтыда келемін біз баламызбен мысалға бір сағат көрсеңіз бе көріспейміз ба бір бірімізбен сөйлесеміз бе сөйлеспейміз күніне ал мектеп мысалға мектептің маңызы үлкен ғой сол үшін сұрағым былай осы кісілерге біз мемлекеттік саясат мемлекет деңгейінде балдарымызды қандай идеямен қандай тәрбие қандай қылып өсіруіміз шарт патриот болу үшін қазақстан азаматтары сол үшін қандай біз шара қолдануыңызға болады қазір балдарыңызды тәрбиелеуге болады соны сіздер өздеріңіз ойларыңызды салсаңыздар өте тамаша сұрақ мхм жалғас аға жалпы талай рөл сомдадыңыз белгілі актерсіз жалпы осы мынау актерлік өнер арқылы мына ну, кино өнері арқылы жалпы осы әкенің рөлін көтеріп соның жалпы отбасындағы маңызын көрсететін жалпы фильмдер ы ә, жобалар жасалып жатыр ма және оны өзіңіз қалай елестетесіз енді қазір ә, қарасаңыз барлығын қамтып жатыр бізде сериалыңыз бар батырлар туралы махаббат жайында болсын барлық саланы қамтып жатыр енді қазір бізде балапан каналы бар мысалы ода балаларға тәрбиеберіп жатыр жаңағы кісі өте дұрыс айтып отыр қазір ә, біз енді мен ойлаймын біздің өзі жалпы біз кейде көп бас қатырамыз қалай тәрбиелеу керек деп біздің өзі баяғыдан салып кеткен жол бар аталарымыздың әркім өзінің міндетін тапса әркім өзінің жолын тапса әркім өзінің жұмысын тапса өзінің і ә, жаңағы кімде айтқанға, ә, айтқан ғой банапарт айтқан ғой әркім өзінің жұмысын тапса өзінің орнын тапса өмірде онда ешқандай соғыс та болмайды сол айтқанда біздің ата бабамыздың жолымен өзінің салып кеткен мысалы әрқайсысының тәрбиелік мәні бар жиеннің жолы бар нағашысының жолы бар ағаның жолы бар әкенің жолы бар ананың жолы yeah. бар былай алып келсек бәріне өзінің орнын қойып кеткен мысалы жігіттің үш жұрты бар мысалы үш жұртты да бөліп кеткен кімнің міндеті қандай біз сонымен жүрсек содан кейін мынау қазіргі ә, интернеттің дамыған заманында одан да қалмауымыз керек бірақ қазір бұл кейде бір індет болды бізге біз өзі жалпы бір жақсыны үйренуден гөрі бір ә, жаман нәрсеге өзі адам баласы бір хабар келсе де бір бір жамандық ойлап бейім болады дейсіз ғой бейім болады сондықтан ы ә, баланы мысалы жаңағы шектету керек ә, интернетке қосылатын уақытысын да бәрін бірақ жаңа жолмен жүрсек дұрыс тәрбиелейміз деп ойлаймын енді әке деген алтауыш жаңа ағамыз айтады тоғызда кетемін кешкі алтыда келемін оның арасында мектеп тәрбиелейді дұрыс айтады бұлкс мектептегі ұстаздарға да көп байланысты қазір енді көп әйелдер қауымы басым болды дағы қазір көп әпке қарындастарымыз иә көбінесе сабақ беретін ер азаматтардың жоқтың қасы баяғыда бізде мектепте сабақ берген кезде мұғалімдерді көрсек зәреміз қалмайтын зәреміз қалмайтын осы мұғалім келе жатыр десе біз енді соңғы сол соңғы соң ұрпақ шығармыз мұғалімнен қорқып шын айтамын мектепте де жалпы қазір өмірдің ағымынан қалдырмау керек бірақ біздің ата жолымызды ұмытпауымыз керек тәрбиелеп миына құйып отыруымыз керек ол анаға да болсын соны күнде әңгіме қылуымыз керек дастархан басында отырғанда дастарханда басында... жиналу басында... керек қой негізі иә иә кешке үйге келдің ба телефонды таста иә yeah. анау бір негізі бір кісілер де бар еді дастархан басында басында шешіледі ғой ә... үйіне келеді екен де мынандай бір қобдиша жасап қойған ғой кіреберіске yeah. иә кіреберіске жазып қойяды екен телефондарыңды өткізіңдер деп жаңағының бетіне ана үйіне баласы келсе қобдишаға телефон салады жұбайы келеді телефон салады өзі келеді телефон салады бітті таң азанға дейін анау ә, жәшіктің ішіндегі телефон қозғалмайды сол жерде тұрады өздері келеді шай ішеді ақылдасады әңгімелеседі шүйркелеседі міне бақытты қақыт отбасы дұрыс айтасыз осы бір анау бір көк кит бірдеңке дегендер шығып кетіп осы интернеттік желіде әлеуметтік желілердің бәрінде осындай бір қорқыныш болып мектептерде айтып на. сонда бір жігіт қыздарының телефонын жинап алады екен болды ма сол қазір жақсы себеп болды дейді келеді кешке жаңағыдай өткізеді балалар тәрбие сол қалыптасқан дұрыс айтасыз сондай нәрсеге келу керек бір кездер бізде де театрда жаңағы репетицияның бөлінбес үшін мысалы соның бәрін әкеп к көрермен емес өзіміз әртістер кел иә өткізіп сондай кезде болды тамашаекен жла хабарласып тұрған көрерменміз бар екен сұрағын тыңдап сіздерге қояйын деген сұрағым қыз ен жііт ешқандай тәрбие көрмеген екеуі қосылды одан дүниеге бала келді ал осы қызбен жігіт ешқандай тәрбие көрмеген ана балаға қандай тәрбие береді қыз бен жііт жаңғы е Екеуі де тәрбиесіз енді өз танитын жаңағы жора жолдастарына солай танылған болу керек енді екеуі енді ана балаға қалай тәрбие береді дейді осы әкенің рөлін қалай көтереміз иә мен әке қалай сырласуы тиіс осы мемлекет көлемінде жалпы қандай бір жобалар жасалып жатыр осыны қалай жолға қоюға болады жалпы енді мемлекет көлемінде жауап бере алмаймыз бірақ осы алматы қаласы бойынша жаңағы ә, жастар арасында ә, біздің өзіміздің жастар саясатында мемлекеттік қорында жаңағы осы отбасы құндылықтары ыыы мен баланың арасындағы қарым қатынас деген тақырыптарда жаңа семинарлар дөңгелек үстелдер міндетті түрде өтіп тұрады бізде жаңа жас ақындардың орталығы бар жас жазушылардың орталығы бар сол кісілермен жаңа көптеген жобалар жасалынып жатыр Соң жобамыз ә, тамыз айында өтті ә, жалпы қазіргі мынау жастардың осы отбасы мәселесінде жаңағы ата ананың қадірі деген мәселеде мен енді жаңағы сол дөңгелек үстелдерге қатысқан көп азаматтар мен азаматшылар қарап жастардың арасында өте жақсы тәлім тәрбие алған жаңағы өз елінің патриоты бола білетін байырғы бабалардың қалған жолды сезіне алатын жастар өте көп көпке топырақ шашуға болмайды бірақ әкенің қадірін көтеретін жаңағы ол ең алдымен біздің аналарымыз жаңағы прокурормен хабарласқанда айтып жатыр батырларды да өсірген аналарымыз деп яғни ана бір қолымен бесік тербетсе бір қолымен әлем тербетеді яғни тәрбиенің жаңағы бастауы анадан басталып әкенің қадірі көтеріліп соңғы сөзді соңғы шешімді қабылдайтын әке болса міне бол, бұл әкен. нағыз бақытты нағыз жаңағы ұлттық құндылықтар сіңген отбасы болады бәрекелді дәл осы жерде бір соңғы бір телефон сұрағын тыңдап алайық Ой, бұл сұрағыңызды. Мен сұрағы, сұрайын деген сұрағым, Тақыттарыңыз тақырыптарыңыз өте орынды. Мен Алматыға хабарластымын. Аа, сұрайын дегенім жаңағы кибір әкелер бар жауап кешлері. Төменде. Баллар мен сырлас бақты көл араласпайтын, нөлде араласпайтын. Солардың үкімдері қалай болады? Соны білдірдіңіз, рахмет. Рахмет Падихахарга. Аа, сұрақ жақсы екен енді ә, атананың ата ананың міндеті ғой тәрбие беру деген ә, бірақ сондай әкелер бар ыыы ә, араласпайтын ә, енді кейбірі ажырап қалады ә, бір бірінен ә, яғни некелері бұзылып ажырасып қалатындар да бар Не, немесе некелі болып тұрып ыыы ә, балаларын араласпайтын адамдар бар енді ол ә, ыыы жаңа кішкентай кезінен бастап ата ананың қателігі тәрбие бермегендігі кішкентай басынан оларды да тәрбиелесек жаңағы шыбық қой ол шыбық түзеп аласыз so, yeah. да сондықтан да тәрбие ең бірінші маңызды сол тәрбиені кішкентайдан қалыптастыру керек егерде олай тәрбие бере алмаса онда және діни сауат ашу қазір курстар бар мешіттерде бар жаздық демалыста лагерь ұйымдастырып мешіттердің барлығында діни сауат ашу курсы болады ең құрмаса жылына бір рет сол жазғы уақытта демал бала анда мұнда қыдырғанша сол бір ай екі ай оқитын болса кішкене тәрбие алады да ол өзінің дінін біледі жолын білет. ата ананың құрметтеу ол жерде қатты айтылады құран мен пайғамбарымың хадисінде ы өйткені ризаробби пайғамбармы хадисінде алланың разылығы ата ананың разылығында дейді ата ана разы болса алла разы болады Атана ана разы болмаса алла разы емес міне осындай мектеп көретін болса ол мектеп көрсе бәрі жақсы мектеп көрсе рахмет дінді көрсе иншалла жақсы өкінішке орай мінекей бізге берілген эфир уақыты осымен тәмамдалды келгендеріңізге алла разы болсын үлкен мәселелер қозғалды жақсы ойлар айтылды құрметті телекөрермендер әке жәннаттың ортаңғы есігі дейді әкенің тәлімі ол үлкен мектеп сол мектептен қол үзіп қалмайық бүгінгі айтылған мәселелер сіздерге ой салды деген үміттеміз келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар Қысылам.